Түркістан іргесінен 42 мың гектар жерге жасыл белдеу орманды алқабын құру жоспарланған. Жыл сайын мұнда миллиондаған ағаш көшеті отырғызылады. Өсіп жатқан ағаштардың дені көп жылдық және қылқан жапырақты. Жасыл аймақ коммуналдық мемлекеттік мекемесінің орман қоры 28 мың гектардан асады. Орман алқабы құрылғалы 5 жылдың ішінде бұл жерге 17 миллион ағаш отырғызылды. Оның тең жартысы көп жылдық ағаш көшеттері, қалғаны сексеуіл. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды жауаптыларға өңірдің орманда алқабын арттырып, жасыл желекті көбейтуді, күтімін күшейтуді тапсырды. Биыл көктемде Түркістан облысында 500 мыңға жуық көшет егілді, ал күзгі науқанға 515935 дана көшет егу жоспарлануда. Осы орайда облыс әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен жиында орман шаруашылығын дамыту жұмысы туралы айтылды. Өңірдің орман алқабы президент жария еткен елімізге 2 миллиард ағаш отырғызу жобасына кіреді. Жоспар бойынша 19 миллионға жуық ағаш көшеті отырғызылады. Оның 6 миллионнан астамы егілді. Биыл тағы 200 гектар жерге сексеуіл тұқымын себу жоспарланған. Жалпы облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес облыстың елді мекендерін көгалдандырудың 2022-2024 жылдарға арналған іс-шара жоспары бекітілген. 800-ден астам елді мекенді көгалдандыру үшін 4 миллионнан астам көшет отырғызу жоспарланып, жұмыстар атқарылуда. Жалпы Түркістан қаласы аймағындағы жасыл белдеу құру жоспары бүгінгі таңға 42 мың гектарға жоспарланған болатын. Осы аталған мәселеге осы 4 жыл көлемін атқарған жұмысын жасыл аймақ коммуналдық мекемесіне орман қор жерге өткізілген көлем жасыл аймақ 28335 деп құрап отыр. Нақты бүгінгі таңда шешімі қолымызда бар, мемлекеттік акт алынған және орман қорына түзген жер 28 мың, сол 42 мың. 24 жылы біз осы алдымыздағы бір екі айдың көлемінде толығымен осы жер табылу керек. Бүгінгі таңда тек қана осы 28 мың ғана мемлекет ақталып өткізілді. Қазір Сауран ауданымен тек қана 3,5 мың гектарға ғана, Отырар ауданынан 1000 гектар, Сауран ауданынан 3,5 мың гектар жерге ғана келісім бар. Ету ол әр жерден жаңаға не болмаған жер. Мына картада көрсетілгендей, жалпы бүгінгі таңда игерілмей тұрған жер 11 мың гектар, Дархан Амангелдіұлы. Игерілген жер 8 мың, жақсы өзінің ағаштар көшеттерінің егілген көлем. Бүгінгі таңда игерілмей тұрған жер 11300 гектар болса, соның 3000 гектарына біз дайындық жұмыс жасадық. Почвенің анализдері жаңағы тұзды емес, санға сәйкес деген жерге жасыл аймақтың өзінің көлемі бар, егілетін, өзі күшімен егетін жаңағы жоспарға, ұлттық жобаға. Сол көлемде егіледі, қалған 9000 гектар тұзды жер болып тұр бүгінгі таңда. Бұл неге бос ақ болмағаннан кейін? Кей ағаштар көрші мемлекеттерден әкелініп отырғызылған. Әрине, сырттан әкелген ағаштардың бейімделіп өсіп кетуі қиынға соғады. Бірден жерсініп кетпейді. Ол үшін арнайы күтім керек, дейді мамандар. Орман алқабына отырғызылатын ағаш түрлері алдымен сол жерге бейімдеу процесінен өтеді. Осы мақсатта өңірде заманауи тұқымбақтар ашылған. Заманауи тұқымбақта 576 шаршы метр жерге жылжай орнатылған. Қазіргі таңда бұл жерде 15 миллионнан астам ағаш бұта көшеттері өсірілуде. Аружан Маттай, Бекзат Метбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.